Иә, шамалы. Ал, құрметті әріптестер, біз бәріміз де осы Сауран ауданы бойынша бір кеменің ішінде келе жатқан педагог, психолог ханымдар мен мырзалар боламыз. Сол себептен де мен капитан жаттығу жасағым келіп отыр сіздермен. Неше капитан бір кеменің ішінде болғандықтан, бәріміз бір кеменің ішінде жүзіп келе жатырмыз бірге. Сол себептен де капитан дегенде белгі осылай, ал окей дегенде былай, яғни капитанның айтқанын орындаймыз деген сөз. Окей, бірге жаңылдыру үшін де былай сіздерге де ауыстырып отырамыз. Сол себептен де мұқият қарап отырсаңыздар, бірге жасайық онда. Капитан окей, капитан окей, капитан окей, капитан окей, капитан окей, капитан окей, капитан, капитан окей, капитан окей. Жақсы, рахмет.